Assalamu alaikum, hürmetli körermendir. Birinci Qarağanda arnasının eferinde jañalıqtar kızmeti. Studiyada Arman Kenjibek. Bugünkü künnin bastı jañalıqtarımen tanıs bolayık. Niyaz Sündetaliyev özinin emine dep jinağan bar qarjısın qayrımdılık qoruna audardı. Özi tusekke tañılıp jatsa da 5 milyon tengeni ne sebepti özgelerdin emdeluine jumsadı? Sälden keyin. Я точно знаю, что я буду когда-то ходить. Просто, наверное, единственное, это вопрос времени, но все воля Всевышнего. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі теңгенің құнсыздануына байланысты салымшыларға үстемақы төлейтін болды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Жаңа сән көрсетілімі жарыққа шықты. Бұл жолғы топтама көктемгі маусымға арналған. JK атаулы бренд киімдер коллекциясы Қарағандыда бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда тағы бір пәтер дауы шешімін табар емес. Біздің редакциямызға қоңырау шалған Жанар Іргебаеваның айтуынша, осыдан 18 жыл бұрын жетім балалардың баспанасын алдаумен тартып алған әйел оны әлі күнге дейін қайтарар емес. Ал жалғыз басты ана пәтер жалдап тұруға мәжбүр. Менің атымнан, інімнің атынан, әкемнің атынан бәріне қолхат берген. Оны қолхаттың бәрі жалған қолхат. Біз жазған жоқ. Мен ол уақытта Кәмелетке жасқа толмаған еді мен. Жанар Ергебаева Майғыдықтағы үш бөлмелі пәтердің мұрагерінің бірі. Оның айтуынша, әкесі баспананы кеніште жұмыс істеген кезінде алған. Алайда көп замай отбасынан алыстап кеткен. 1998 жылы кенеттен анасы қайтыс болғанда Жанар бауырымен бірге туысқандарының үйіне тұруға кетеді. Пәтерде 18 жастағы әпкесі Әсел қалады. Жас қыздың аңқаулығын пайдаланған алаяқтар дәл сол кезде одан пәтер құжатын қорқытып тартып алған екен. Содан апамнан документті алып, қолынан ордерді мен көрейін деп сөйбетті қайтарып берген жоқ сестрамды алдап. Сестрам жылап еңіреп қайда барарын білмей кетті басқа үй іздеп. Қайда барады? Бас содан қайтып келгенімізде уже басқа есік қойып қойыпты. Басқа есік уже біз ойладық, енді действительно әкеміз сатқан шығар, біз әкемізбен көп жыл араласқан жоқпыз өзіміз. Әкесі баспаналарын сатып жіберді деп ойлап келген Жанар әлі күнге дейін өздеріне тиесілі пәтердің бар екендігін тек 2014 жылы ғана білгендігін айтады. 18 жыл бұрын 12 жасында анасынан жетім қалған қыздың өзі бүгінде 3 баланың анасы. Алайда кенже баласы сал ауруымен ауырады. Соңғы 2 жыл бойы баспана бабы үшін тартысып келген Жанар 3 баламен үй жалдап тұруға мәжбүр. Қазір пәтердің иесі Ракишева Нұрғайша, ол Киров аудандық сотының шешімімен шығарылған. Біз тек әділдікке қол жеткізгіміз келеді. Заңды баспанамызды қайтарса екен деймін. Жанардың айтуы бойынша үйді жалған құжат жасату арқылы тартып алды деп айыпталған адамдар бізге қандай да бір түсінік беруден бас тартты. Сағызша созылған сот ісінің ақпаратын құпия түрде ұстағысы келгендер әзірге іске соңғы нүкте қойылмайынша ақпарат бере алмаймыз деді. Алайда жақсылықтың жаршысы болып жүрген қорғаушылар болса, істі соңына дейін жеткізуге ниетті. По данному заявлению зачем обратились? Дәл қазіргі уақытта аталмыш өтініш бойынша біз аудандық прокуратура мен полицияға және бас прокуратураға адам құқығын қорғау комитетіне президент әкімшілігіне хат жаздық. Енді солардан жауап күтіп отырмыз. Заңгерлердің айтуы бойынша соңғы кезде пәтер даулары жиілеп кеткен. Көптеген жағдайларда адамдар өз құқықтарын толықтай біле бермейді және заң жағынан сауатсыз болып келеді дейді. Алаяқтардың торына түспес үшін алдымен қол қойылып жатқан құжаттарды ерінбей жалықпай оқып шығу қажет. Сондай-ақ заңгерлердің көмегіне жүгінгенде артықтық етпейді. Бізде пик бар, жергілікті атқарушы билік өкілдері бар. Пәтер тұрғындары басқа жаққа кетер алдында соларға өтініш жазуы керек. Ол адам пәтерін тастап кетіп бара жатқан жоқ. Уақытша екендігін түсіндіріп, оны қорғауын сұраулары керек. Бұл ресми түрдегі құжат, себебі тұрғындары жоқ пәтерлерді иемденіп алушылар көп кездеседі. Ондай болған жағдайда жазылған өтінішті көрсету қажет. Міне сол кезде баспанаңызды қолды болмайтынына қандай да бір кепілдік болады. Біздің кейіпкеріміздің оқиғасында кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс екендігін әділ сот қана төрелік жасай алады. Ал біз тек көрермендерден қырағылық танытуын сұраймыз. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Нияз Сүндетәлиев ота жасауға деп жинаған 5 миллионнан астам теңгесін қайырымдылық қорына салды. Бұл азамат оңалту жұмыстарын әзірге үйде атқаруда. Шетелдік ауруханалар Ниязға біраз уақыт тоса тұруды ұсынған. Ауырған адамның жағдайын жақсы білетін 26 жастағы азамат қомақты қаржыны үйде текке ұстағанша қиналған жандарға көмек беруді жөн көріпті. Опустить руки сдастся, можно всегда.
Нияз Сүндетәлиев 2012 жылы құлап қиын жағдайда қалды. Сол жылы ғана оқуын бітіріп, әскери борышын өтеуге асығып жүрген. Дәрігерлер ол құлаған кезде омыртқасы зақымданғандықтан қондырым тірегін салып берген. Содан жігіттің туыстары, достары түрлі акциялар, шаралар ұйымдастырып қаржы жинаған. Демеушілер қолдау көрсеткен. Әзірге дәрігерлер Ниязға қайта ота жасауды кейінге шегерді. В центре нейрохирургии в городе Астане сказали мне, нужно подождать в 2013 году. Они мне сказали, что нужно подождать лет 10. Корейская клиника, вот последний раз она сказала, что нужно подождать около 3 лет. Басында ауыр болғанмен бұл жігіт басына түскен істің бәрін көтерді. Сонда да мойыған емес. Үнемі жаттығудың нәтижесінде бүгінде отыруға да жараған. Өзі әлеуметтік желіден блог ашып мақала жазады. Ауырған кездегі қиындықтармен күрескен жайында кітап жазғысы келеді. Тіптен емделуге деп жинаған 5,5 миллион теңгесін Милосердие қайырымдылық қорына аударып жіберді. Менің ол қаржыны өзімде текке ұстап отыруға қақым жоқ. Одан да бүгінде аурудан қиналып жатқан зәру жандарға көмектессін. Ал денсаулығыма келсе менің жағдайым жақсы. Оған алаңдамаймын. Уақыт өткен сайын сауығып келемін десем болады. Қайырымдылық қорының директоры Аружан Сайынның айтуынша, Нияз қаржысын аударғанда өзінің паралич болып қалғанын айтпаған. Енді қайырымдылық қорының өкілдері ол қаражаттың кімдерге не үшін берілетінін Сүндетәлиевке хабарлап отырмақ. Жаңабек Наров, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі теңгенің құнсыздануына байланысты салымшыларға үстемақы төлейді. Бұл Қарағанды облысында да атқарылады. Сонымен қатар жинақ банк салымшылардың жинаған қаржысына қаламызда панельді орталық салып жатыр. Тұрғын үйлер келесі жылы аяқталады. Биылғы жылы Шапағат тұрғын үй кешенінде салынған 74 пәтер қолданысқа берілді. Бүгінде тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің қаржыландыруымен панельді орталық салынуда. Ондағы 756 пәтер тұрғындарға келесі жылы тапсырылады деп күтілуде. Сонымен қатар теңгенің құбылуына қарай салымшыларға қосымша үстемақы төлеу ағымдағы жылы ақпанның 8-нен басталып, маусымның 1-іне дейін жалғасады. Биылғы жылы төлемақы 19,2%-мен төленеді. Өтініштерді сіздер екі амалда бере аласыздар. Біріншіден ол жаңағы қызмет көрсету орталығында электронды сайт егіп арқылы немесе біздің жылсырайдың сайтында бере аласыздар. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің есептеуінше пәтердің 1 шаршы метрі 100 мың теңгеге бағаланған. Бір бөлмелі үй шамамен 4 миллион 600 мың теңге тұрады. 2017 жылы менің үйім деген бағдарлама ашылады. Белгіленген тәртіп бойынша салымшылардың атында кейінгі 5 жылда ешқандай үй тіркелмеу қажет. Ал бұл бағдарламада мұндай талап қойылмайды. Тек оның бағасы сәл жоғарылау болады. Аталмыш банк арқылы республиканың барлық өңірінен үй алуға рұқсат берілген. Сондай-ақ облыстың барлық аймағынан өтініш қабылданады. Наши дома по молодым семьям построены на Майкудулке, в Сортировке, в Шахтерский поселок. То есть данная молодая семья, не имея 50%, проживает в данной квартире и накапливает на депозите в течение 8 лет. Төрт бағдарлама бойынша салымшылар үйдің қаржысының жартысын жинау тиіс. Олар баста өркен кемел болашақ жобалары. Бұл талаптар бойынша адам өзіне немесе баласының жас кезінен бастап қаржы жинап үй ала алады. Қарағанды облысында банктен үй алуға 27 мың салымшы тіркелген. Жаңабек Наров, Рүстем Беков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Біздің арнамыз қосулы болсын ағайын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Үй төбесінен құлаған мұз сүңгісі адам өмірін қия жаздады. Абырой болғанда ғимараттың шатырынан түскен мұз қала тұрғынының жанына құлаған. Қауіпті сүңгіден қалай арылуға болады және бұл кімнің құзыретінде? Тілші бейнематериалында толығырақ. Қазіргі уақытта қаламызда шатырлардағы ұзын сүңгілер мен мұндалап тұр. Көпшіліктің көзін сүріндірген көк мұз көп қабатты үйлердің көркіне айналған. Әйтсе де қатарынан қаздиған мұз уақыт өте еріп тұрғындардың берекесін қашыруда. Надежда есімді студент ғимараттарының бірінің есік алдында тұрғанда маңайына мұздың ірі бөлігі құлап кеткендігін айтады. Құрбысын күткен бойжеткен бір адымға қозғалса мұз астында қалар едім дейді. Дәл алдыма түсті өте үлкен көлемдегі мұз. Сәл қалғанда менің басыма түсіп кетерет. Бұл қауіпті болдырмау үшін шатырларды мұздан, қардан тазалау керек. Дегбір қашқан тұрғындар ауа райының жылуына байланысты дабыл қағуда. Олар еріп жатқан мұздарды көп ұзамай алып тастаса дейді.
Не очень опасно. Арине уйти копта. Басыңызға түссе өліп кетуіңіз мүмкін ғой. Ну я не знаю, но конечно. Қауіпті ғой, тұрғындардың өздері тазалау тиіс. Уақыт тапса әрине. Мы ходим тут очень опасно. Мына жерлерден өтуден қалдық. Салбырап тұрған мұздарды алып тастау керек. Қаламызда төбелерінен мұз сүңгілер салбырап адам өміріне қауіп төндіріп тұрған үйлер өте көп. Тұрғындардың басым көпшілігі шатырдағы қар мен мұзды коммуналдық қызметтер тазалау тиіс деген пікірде, бірақ бұл тұрғындардың міндеті дейді биіктегілер. Үйлердің шатырындағы сүңгілерді тұрғындардың өздері немесе пәтер иелері кооперативі тазалауы тиіс. Бүгінде тұрғындарға шатырлардағы мұз бен қарды тазалайтын ақылы қызметті де пайдалануына болады. Алайда оған ақша шығаруға асықпаған жұрт сақтансаң сақтайды деген тәмсілге тәу ететін сияқты. Нұрлат Қонысбай, Рустам Беков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңа жылдан бастап жұмыс беруші ұйымдар қауіпті еңбек жағдайында жұмыс жасайтын зейнеткерлерді қызметінен босатуға міндеттеледі. Бүгін облыстық денсаулық сақтау бөлімінде Қазақстан Республикасының жаңа еңбек кодексіне енгізілген өзгерістер мен толықтырулар түсіндірілді. Бүгінде денсаулық саласында мамандар тапшы. Облысымызда зейнет жасына жеткен 1400 дәрігердің 800-і және 10000-ға тарта орта медициналық қызметкерлердің 900-і аталған еңбек шартына негізделіп қызмет етеді. Жаңа кодекске сәйкес қызметкерді ауруға кеп соқтыру мен қабілетінің төмендеуіне әкелетін зейнеткерлер мен еңбек шартын бұзуға мәжбүр. Қарағанды облысы бойынша да қазір көп болып тұр. Дәрігерлерді алсақ 950 болып тұр. Сондықтан ол кісілерді қазір зам бойынша жасасақ, соны зам бойынша қазір жұмыстан шығарсақ, жұмыс істейтін кісілер болмай қалады. Александра Мадиярова зейнеткерлерді бұлай аяқ астынан жұмыстан айыру дұрыс емес деп отыр. Оның сөзінше жинаған тәжірибелерін жастармен бөлісу үшін біршама уақыт керек. Еліміз бойынша қауіпті еңбек жағдайында жұмыс жасайтын медициналық қызметкерлердің 30,8%-ын дәл осы зейнет жасына жеткен дәрігерлер құрайды. Жұмыс берушінің міндеті бойынша зейнеткерлік жасқа толған жұмыскерлерді зиянды, қауіпті жұмыстарға жібермеу мәселесі көп көтеріліп жатыр. Сонымен қатар еңбекті кезек демалысы және ақы төленетін қосымша еңбек демалысы бойынша мәселелер. Сонымен қатар жұмыс берушінің экономикалық жай-күйінің нашарлауына байланысты еңбек шартын бұзу туралы мәселелер көп көтеріліп жатыр. Бұл тек қана денсаулық сақтау ғана емес, басқа да салаларға қатысы бар. Енді салалық кәсіподақтардың жетекшілері бұл өзгерісті кейінге шегеріп, немесе қайта қарау талап етіп отыр. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Салауатты өмір салты орталығының мамандары ақпараттық танымдық шараларын әрі қарай жалғастыруда. Бұл жолы орталық қызметкерлері Шахтинск және Саран қалаларының перзентханаларында болып, жас аналарға ана сүтінің маңыздылығы туралы ақпарат берді. Баланың ойлау қабілеті мен пайымдауына, рухани келешегіне ана сүтінің маңызы өте зор. Тіпті ақылатты абзал жандардың өзі баланы 6 айға дейін омырау сүтімен тамақтандыру керек екендігін айтады. Ал жаңа туған сәбилерге ұсынылатын қоспалар болса, ана сүтін толықтай алмастыра алмайды дейді мамандар. Осылайша маңызды ақпараттар жазылған парақшаларды таратқан орталық қызметкерлері болашақ аналарға салауатты өмір салтын қадағалаудың негізгі ережелерін сақтауды да түсіндіре кетті. Сондай-ақ алдын ала түсіндіру жұмыстарын жүргізу кезінде жас аналар мектебі мен денсау бала кабинеті де жұмыс істейтін болады. Встретились с женщинами, рассказали. Шара аясында перзентханадағы аналармен кездестік. Бұл ақпарат өмірге тұңғыш рет сәби әкелген жас аналар үшін маңызды деп ойлаймын. Себебі сәби өмірге келген кезде оны 6 ай бойы тек қана омырау сүтімен тамақтандыру түрлі аурулардан сақтайды. Денсаулығының мықты болуына септігін тигізеді. Біз әйелдерге ақпарат жазылған буклеттерде тараттық. Оның ішінде бала гигиенасына қатысты қандай күтімнің жасалатыны да айтылған. Облысымызда қарулар, оқ дәрілер, жарылғыш заттар айналымына байланысты құқық бұзушылық пен қылмыстың алдын алу мақсатында қару профилактикалық шарасы жүргізілуде. 22-27 ақпан аралығында кез келген азамат қала, аудан ішкі істер органдарына барып өтініш жазып, заңсыз түрде сақталған қару жарақ пен жарылғыш заттарды тапсыра алады. Тұрғындарға ерікті түрде тапсыруға мүмкіндік берілген және олар әкімшілік және қылмыстық жауапкершіліктен босатылады. Ал егер заңсыз қару сақтау фактісін полиция қызметкерлері анықтайтын болса, онда азаматтар әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Облыстық тарихи өлкетану мұражайында мектеп бітіруші түлектерге кәсіптік бағыт-бағдар берілді. Жоғарғы оқу орындарының өкілдері оқушыларға болашақ мамандықтарын дұрыс таңдау бойынша кеңес айтты. Бүгінгі күні қандай мамандықтар сұранысқа ие, ал қай кәсіп иесі көп жалақы алады? Бұл сұрақтардың жауабын тілшіміз іздеп көрді.
Мектепте бүтіргелі тұрған түлектердің алдағы мақсаты ұлттық бірыңғай тестілеуді сәтті тапсырып, жоғарғы оқу орнының табалдырғын аттау. Жастар Қазақстанның болашағы атты шарада мектеп оқушыларына түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Болашақ мамандығын әлі таңда білгергендердің бірі номер 65-ші мектептің оқушысы Гүлнәр Манибекова. Оның арманы бағалаушы маманы болу. Өзімнің арманым бағалаушы мамандығын жақсы көремін. Жақсы көретін пәнім география пәнін жақсы. Шараға қатысқан политехникалық колледж, банк колледжі мен технология сервис колледжінің мамандары арнайы дайындаған видеороликтерін ұсынды. Сондай-ақ білім ордасына түсу жолдарын тәппіштеп түсіндірді. Бүгінгі мақсатымыз сол біздің болашағымыз жастар, олар ертең қандай жолға тұрады, қандай маман таңдайды дегендей үлкен мәселе. Сондықтан сондай іс-шаралар, кездесулер керек деп ойлаймын. Мамандардың айтуынша, қазіргі таңда қажетті мамандықтардың қатарына аспаз, тігінші, техникалық мамандықтар тапшы екендігін алға тартуда. Мұражай қызметкерлері мектеп оқушыларына бүгін мамандық таңдау саласы бойынша болса, келесі айдағы жоспар салауатты өмір салты жөнінде көптеген жұмыстар жүргізіледі. Аяжан Дәулетбай, Олжас Қаппасов, Ақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және жаңалықтарымыздың соңында отандық бренд өнімдерінің қатары тағы бір жаңа коллекциямен толықты. Бұл жолы қарағандылықтардың назарына сән әлеміне жаңадан аяқ басқан дизайнердің JK топтамасы ұсынылды. Топтаманың авторы Гүлнар Қасым. 2015 жылы аталмыш коллекция Mercedes-Benz Fashion Week сән апталығында халықтың жоғарғы бағасын алған болатын. Қаламыздағы Vogue мейрамханасында өткен сән көрсетілімі де жұртшылық қолдауына ие болды. Гүлнәр Қасым отандық бренд өнімдерінің қатарын толықтырып жүрген дизайнер. Бұл жолғы киім үлгісі көктемгі маусымға арналған. Айтуынша, жаңа топтама нәзік жанды арулардың бойындағы қасиеттерін толықтырып тұрмақ. Автордың бұл JK атаулы бірінші жинағы. Мен айтатыным қыздарға, елдерге өзін ашып білу керек. Ашып білсе адам өзін жақсы көріп, жақсы жағынан көріп, өзінің әдемілігін, өзінің ерекшелігін көрсетіп білу керек. Мен ойлаймын, өзімнің осы коллекциямен соны көрсете алады деп ойлаймын біздің әйелдеріміз, қыздарымыз. Сән кешін ұйымдастырушылардың бірі Mama City журналы. Кешке жиналған жұртшылық сән көрсетілімін ерекше ықыласпен тамашалады. Мейрамхананың қақ төріне лимузинмен кірген сәнбикелер көктемге сай жеңіл де ықшам әрі сәнді киімдермен халық алдында жүріп өтіп сән үлгілерін көрсетті. Кешке келген қонақтардың бірі Әлия Әлібиева. Астанадан арнайы шақыртып алған сылқым келіншек бұл көрсетілімнен өзіне жаңа үлгілер іздеп жүргенін айтты. Бұл көрсетілімде өзім үшін жаңа образдарды табу. Мүмкін, мысалы, биылғы жолы көктемде, жазда қандай тенденциялар бар екен көріп өзім үшін таңдауға көруге сол үшін келдім. Гүлнәр Қасымның айтуынша, Қарағандыда бірінші рет ұйымдастырылып отырған бұл топтамалық көрсетілімдер астаналықтардың назарына әлі ұсынылмаған. Әрбір жаңа киім үлгісін ерекше ықыласпен жасайтын дизайнер бұл кеште нәзік жандылар қауымына өзінің ыстық лебізін де білдірді. Әрбір әйел адамның қыз келіншектердің жеке тұлғалылығы болу керек деп ойлаймын. Өзін өзі ашып көрсетуден қысылмау қажет. Өз өзімізді жақсы көруіміз керек. Әйелдің бойында түрлі қасиеттер бар. Тек соларды көрсете білсе екен деймін. Бес баланың анасы атанса да сән әлеміне енді ғана аяқ басқан Гүлнәр еңбек етуге ешқашан кеш емес дейді. Автордың айтуынша, алдағы уақытта Қарағандыда брендтік киім үлгілерінің дүкенін ашу жоспарында бар. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.